Бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік, сіз эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Қайырлы кеш, өзіңізді таныстырып, қай жақтың тұрғыны екеніңізді айтсаңыз. Мен Шығыс Қазақстан облысы Жарым ауданы Бірлік ауылының тұрғыны Нәзигүл Қожа боламын. Бірлік ауылының малынан қан алған. Ол қан алғаннан кейін бір сөз болып, 30 семьядан, бір сөзден 130 бастай сиыр кеткен. Ол бір сөз ауру малдың етін бағанға жүрміз деген адамдарға тапсырдық. Арзан бағамен сатуға мәжбүр болдық. Ана сатқан бағаға мал тиетін емес, сиырдың орнына сиыр тимейді. Осыға төлем бола ма екен, көмек бола ма екен деп сіздерге хабарласып тұрмыз. Түсінікті, біз жауап алуға тырысамыз, күтіңіз. Эфир барысында бізге Шығыс Қазақстан облысындағы Бірлік ауылының тұрғыны Нәзигүл Қожа қоңырау шалып, бруцеллез ауруына шалдыққан сиырларды арзан бағамен сатуға мәжбүр болғандарын айтқан және мемлекет тарапынан қандай да бір өтемақы бола ма деген сауал қойған еді. Осы мәселе бойынша Жарма аудандық ауыл шаруашылығы және ветеринария бөлімінің басшысы Дастан Танановқа хабарластық, ол кісінің жауабын тыңдап көрсек. Енді ол мына өкметтің постановиясы бар, қой бұрсызы шықса, қой малы, ол ешқандай жағы без зияте дейді, алынбайды да сол жерде өртеледі, дезинфекция жасалады. Оның қойға жаңағы қайтарымы бар, а сиырға жоқ. Бұл өйткені сиыр мына аса қауіпті ауруларға жатпайды сиырдың бұрсызы. Ол сояды 12 сағаттың ішінде анау толық жаңағы ішіндегі бұрсызы дейді, ол микробтар өледі, ешқандай залалсыз ол болады. Бұны жаңағы егер семіз болатын болса, 12 сағаттан кейін ана ет ешқандай жаңағы несіз дезинфекция продажаға түседі, кез келген жаңағы сауда орындары шығарылады. Сондықтан ол бүгінгі таңда оған үкімет тарапынан жаңағы ешқандай субсидия берілмейді, көмек ақша. Жақсы, жауабыңызға рахмет.